Сәлем достар, мен бүгін сіздерге Жүсіп Злиха отбасы хрестоматиясының ең бір қызық жерлерінің бірі Жүсіптің ұлдары тақырыпшасын оқып бермекшімін. Жүсіптің ұлдары. Олар әкесінің бұл кеңесінің мәнін ұқпады, бірақ әкесі айтқандай харекет қылды. Әр қақпадан екіден бөлініп кірді. Бұлардың қалаға кіргені жайлы хабар лезде патшаға жетті. Жақыптың ұлдары әр уақытта әр жерден шаһарға кірсе де, патша олардың сарайға бір уақытта жинады. Патшалық рәсім жоралғы біткен соң Жақыптың ұлдары: «Әй ұлық падишам, мінеки ініміз Әменді алып келдік. Ал мынау әкеміздің біздің ұлдары екенін растайтын қол хаты. Енді сөзіміздің туралығына көзіңіз жеткен болар. Шамғын бауырымызды босатыңыз», деді Жүсіп. «Расымен пайғамбардың нәсілінен екенсіңдер, көзім жетті. Шамғынды алып келіңдер», деп әмір етті. Нөкерлері оны зынданнан шығарып бауырларына қосты. Бауырлары бір-бірімен көрісіп, құшақтасып, мәре-сәре болды. Сосын оларға неше түрлі дәмді тағам мен шірін шәрбәтті келтіріп, ас та төк дастархан жайылды. 10 ұл бір төбе, Әмен бір төбе болып отырды. Мұны байқаған Жүсіп інісіне жай бұрылып, өзіне өте жақын отырғызды. Ағаларының іші қылп ете қалды. Рахиланың ұлдары не пысық болады, қай жерге отыру керектігін біледі, деп іштері тарылды. Бірақ онысын білдірмеді. Астан соң сөз алып: «Уа падишах, бізге көп жақсылық қылдыңыз. Бізге ғана емес, бір үзім нан таппай жүрген елдің бәріне мархабатыңызды аямадыңыз. Осы бір қайырлы ісіңізді Тәңір Тағала мың еселеп қайтарсын, мәртебеңізді ұлық қылсын, берекелі Мысыр елі гүлдене берсін. Енді рұқсат болса, елімізге жылдам қайтайық», деді Жүсіп. «Ұзақ жол жүріп шаршадыңдар. Бүгін осында қонып, жақсылап тынығып, дем алыңдар. Ертең жолға шығасыңдар. Таңертеңге жүктеріңді дайындатып қоямын», деді. Әменді қасына алып, ағаларын арнайы салдырған сарайға жіберді. Жүсіп суретші жалдап, сарайдың қабырғаларына сурет салдырған еді. Суретте ағаларының өзін қорлағаны, құдыққа тастағаны, құлдыққа сатып жібергені бәрі бейнеленген. Ағалары Жүсіп пен өздерінің суретін көріп шошып кетті. Сол түні олар құс төсекте жатса да, от үстіне жатқандай түнімен азаптанып шықты. Қазы қартамен жал жая дастарханда жайнап тұрса да, өңештен ас өтпей қалды. Ар-ожданы мазалап, ардың сотына түсіп қиналды. Жүсіп інісін әдейі алып қалған еді. Оған бала-шағасын көрсетті. Әмен олардың жүзіне қайта қарап жылай берді. Жүсіп: «Әй Әмен, неге жылай бердің? Ағаларыңнан бөлініп қалғаныңа жалғызсырап отырсың ба?» деді. «Жоқ, тақсыр, басқа себеп. Ағамды қасқыр жеп кеткенде ол 10 жасар еді. Сіздің балаңызға қарасам, дәл сол ағамнан аумайды екен. Ағам есіме түсіп жылап отырмын», деді. Жүсіп те бұдан артық шыдап тұра алмады. Бетінен пердесін алды да: «Ей, жаннан артық бауыр едім, Жүсіп ағаң мен боламын», деді. Әмен жүгіріп барып ағасын құшақтай алды. Көз жасы көктемнің алғашқы нөсеріндей болып ағылды. Жүсіп басынан өткен оқиғаны баяндап берді. Екеуі бірге жылап алды.
кейде күліп алды, бірде есінен танды, бірде есіне келіп қайта мәз-мәйрам болысты. Әмин: ей жан ағам, неге осы уақытқа дейін өзіңді жасырып келдің? Неге бір хабарын бермедің? Әкеміз сені жоқтап, азап шегіп, жылай-жылай екі көзі көр болды ғой, деді. Ей інім, мені жақсылап тыңда, әр істе Алланың терең хикметі болады. Бұның да бір хикметі бар. Алладан рұқсат болғанша бұл екеуміздің сырымыз боп қалсын. Олардан біраз уақыт жасырынып жүре тұрамын, деді Жүсіп. Сенің тірі екеніңді біле тұра осынша жыл қайғы-қасірет шегіп келген әкемнен қалайша сырды жасырып жүре аламын, деді інісі. Ертең сені алып қаламын, деді Жүсіп. Менсіз ағаларым үйге қайтпайды, өйткені әкеміз менсіз келгенін көрсе, оларды кешірмейді. Мен сенің дорбаңа алтын тостақты салып қоямын, сосын сені ұрлық жасады деп алып қаламын. Көрейік ағаларымды, сенсіз не істер екен? Мені өлді деп айтып барды, сені не деп айтар екен, деді. Ағасының не ойлағанын жете ұғынбаса да, бұл жоспар оған ұнай кетті. Жақыптың ұлдары жүктерін алып, кешегі суреттен соң көңіл күйлері болмай жолға шықты. Жарты күндік жол жүргенде соңдарынан жасауылдар, әскерлер қуып жетті. Ей, тоқтаңдар! Падишахтың алтын тостағын ұрланыпты. Қане жақсылықпен өздерің мойындап, бұйымды дереу беріңдер, деді. Жақыптың ұлдары сасып қалды. Ей жасауыл, бізді ұры деуге қалай дайдың барды? Біз пайғамбар затынанбыз, ұрлық істеу бізге харам, деді ол. Құрғақ сөз ем болмайды, бүкіл жүктеріңді бір-бірлеп ақтарып іздейміз. Іздей бір, тауып алсақ қандай жаза қолданайық? Біздің салтымыз бойынша ұрлық жасаған адам мал иесінің құлы болады, деді ағайындардың өздеріне нық сенімді болып. Біздің салт бойынша ұрының қолы кесіледі, деді жасауыл басшысы. Жахуда: ықтияр өздеріңде, қаласаңдар қолын кесіңдер, қаласаңдар құл қылыңдар, деді. Жасауылдар ақтарып еді, алтын тостақ Әминнің қабынан табылды. Інісіне мұндайды күтпеген ағалары сөйлей алмай тілдері байланып қалды. Жасауыл: мынаған не дейсіңдер? Сендерге қандай жаза қолданайық? Өздерің таңдаңдар, деді. Олар: ініміздің қолының сұғанақ екенін білген жоқпыз. Біз атадан 12, анадан 10-быз. Біздің мұндай іске қолымыз бармайды. Бұның анасы нашар адам еді. Қанына тартпай тумайды екен ғой. Қасқыр жеп кеткен баласы да осындай ұры болатын. Мына екінші баласы да ұры болып шықты. Қандай жаза қолдансаңдар, өздерің біліңдер, деп ағалары басын алып қашты. Ағаларының Жүсіпті ұры деп айтатын себебі былай еді. Жүсіп пен Әминнің анасы ерте қайтыс болады. Кішкентай Жүсіп нағашы әпкесінің қолында тұрады. Ол кезде оның жасы 3-те еді. Жақып ұлын сағынып, Жүсіпті қайтарып беруін өтінеді. Нағашы әпкесі де Жүсіпке қатты бауыр басады, оны қимайды. Сөйтіп бір қулыққа көшеді. Жүсіптің белбеуінің орнына ата-бабасынан мұраға қалған ескі бір қайысты байлайды. Жүсіпті әкесіне әкелген соң оқыста танып қойған болып, қайыс белбеуді даулайды. Оған ұрлықшы деп ат таңады. Ол заманда жасақ бойынша ұрының жасына сай жаза қолданады. Мысалы, ұры 13 жаста болса, ол 13 ай бойы құл болады. 30 жаста болса, 30 ай бойы құл болатын.
жүсіптің жасы 3-те болғандықтан ол нағашы әпкесінің қолында тағы 3 ай құлдық мерзімін өтейтін болып келісіледі. Әрине нағашы апасы оны құлдық жұмысқа жеккен жоқ. Аузына ағын тосып, мамық төсекке жатқызып мәпеледі. 3 ай өткен соң жиенін қимай-қимай әкесіне қайтарған еді. Жасауылдар әмінді тұтқындап сарайға кері қайтты. Ал ағалары құтылғанымыз рас па, өтірік па дегендей алды-артына қарамай зытты. Олар әкесіне болған оқиғаны бірін қалдырмай баян етті. Жақып мұны естіп қатты күйзелді. Баласының ұрлық жасағанына сенбеді. Сөйтті де Мысыр патшасына хат жазды. Ей әділ сұлтан, сенің әділдігіңе үміт артып осы хатты жолдаймын. 40 жылдан бері бір баламның қайғысынан жылай-жылай көз жанарымнан айырылдым. Реңім запырандай сарғайды, сабырымды жоғалттым. Енді осынша қайғы-қасіреттің үстіне қайғы салып жарама тұз сеуіпсің. Рас, бізге көп жақсылық жасадың, аштықтан құтқардың. Бірақ ақыр аяғында әмен деген ұлымды ұры деп ұстатыпсың. Біздің тұқымнан ұры шықпаған. Әділ тексеру жасап, ұлымды тездетіп қайтар. Сақалы ағарып, белі бүкірейген мына мендей сағып жанды мұратына жеткізгейсің. Көзімнің нұры, көңілімнің қуанышы, тіземнің таянышы болған перзентімді босатып жібергейсің. Атыңа жақсы дұға қылайын, өмірің өнегелі, жұртың берекелі болады. Егер нақақ ұлыма жала жауып босатпасаң, сахар уақытында дұға оқып, қарғыс соғын атамын деп хатқа қоса жүзігін салып жіберді. Рубил патшаға хатты жеткізді. Жүсіп атасының хатын көріп 3 күн жылады. Сосын былай деп жауап жазды. Уа Жақып нәби, атаңа Ибрахим мұраттың отына сабыр сақтап, Халилолла атанды. Ағаңыз Исмаил қойдай бауыздамақшы болғанда сабыр сақтап, Забухулла атанды. Аталарыңыз қайғы-қасіретке қалай сабыр қылса, сіз де солай сабыр қылыңыз. Қайғы келсе құлай берме, қарсы тұрыңыз. Пайғамбарларға сабыр қылу парыз һәм мирас. Жақып Жүсіптің жауап хатын оқығанда есеңгіреп қалды. Құрметті оқырмандар, осы оқиғаның жалғасын тыңдағыларыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лүпіл басып, қолдап кетулеріңізді өтінемін. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет.